Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Елордада парламент сенатының отырысы өтіп жатыр. Күн тәртібіне екі заң жобасы ұсынылған. Депутаттар қазір олардың әрқайсысына тоқталып жіті талқылауда. Осы орайда әріптесім Руслан Бақытбекұлы тікелей байланыста. Руслан, қайырлы күн. Ақпаратты өзіңізден білсек. Рахмет, Марал. Қазір сенат отырысында Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан 2019-2021 жылдарға арналған кепілдендірілген трансфер туралы Қазақстан Республикасының заңына өзгеріс енгізу туралы Қазақстан Республикасы заңының жобасы қаралып жатыр. Осы заң жобасымен ұлттық қордан 2019 жылға арналған республикалық бюджетке кепілдендірілген трансфер көлемі 2 триллион 700 миллиард теңге сомасында белгіленіп отыр. 2019 жылы кепілдендірілген трансфер есебінен республикалық бюджет шығыстарының 23% қаржыландырылады және оның белгіленген мөлшері тиісті қаржы жылының аяғында ұлттық қордағы төмендетілмейтін қаражат қалдығы бойынша шарттың орындалуын жалпы ішкі өнімнің болжанған мәнінің 30% мөлшерінде қамтамасыз етпек. Жалпы бұл заң жобасы республикалық бюджет шығындарын толық қанды қаржыландыруға және қазақстандықтардың өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталмақ. Құжат макроэкономикалық көрсеткіштердің негізінде әзірленіп отыр. Бұл елбасының Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде айтқан тапсырмаларымен мемлекет басшысының жыл сайынғы халыққа жолдауын да атқарылатын мәселелерді жүзеге асыруға бағытталмақ. Жалпы 2019 жылға арналған республикалық бюджет кірістері 7 триллион теңге көлемінде болмақ. Бұл алдыңғылармен салыстырғанда 200 миллиард теңгеге ұлғайтылып отыр. Марал, әзірге мендегі бар ақпарат осында. Ақпаратыңызға рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесім Руслан Бақытбекұлы, жалғастырамыз. Елордада Майнекс Қазақстан 10-шы Тау-кен геологиялық форум өтіп жатыр. Бүгін 5-ке жуық пленарлық және техникалық сессиялар жоспарланып отыр. Бірінші кезекте қазба байлықтар барлау мамандарына арналған семинарлар өткізіледі. Онда PR және IR менеджерлерге компанияаралық байланыстың қыр-сыры түсіндірілді. Қазір бізбен әріптесім Мирлан Алтынбек тікелей байланысқа шығуға әзір. Мирлан, қайырлы күн. Бүгінгі бағдарлама қандай тақырыптарды қамтиды? Армысыз құрметті көрермен, армысыз Марал. Дәл қазір енді ертеңгі кешегі бағдарламалар бүгінде жалғасын тауып жатыр. Атап айтсақ, бұл компания аралық әріптестік, яғни осы Тау-кен геологиялық компанияларының арасындағы байланысты нығайту жолдары туралы да талқыланып жатыр. Сонымен қатар Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы да ынтымақтастық мәселелері сөз болуда. Енді бұл жерде көптеген компаниялар өздерінің ұсыныстарын, қызметтерін, өнім түрлерін ұсынып жатыр. Бірінші кезекте бұл отандық компаниялар және де осы саланың IT мамандығы жағынан да көптеген қызметкерлеріміз бар. Солардың бірі қазір менің жанымда Дәуренбек Сабыр. Дәуренбек, енді айтып өтіңіз, бүгінгі таңда осы геологиялық саланы зерттеу, жер қойнауына барлау бойынша нақты осы бағдарламалау, жобалау жөнінде қандай прогрестер бар? Қазіргі таңда ол геология саласы ғана емес, бүкіл салаларда елімізде бағдарламалау, яғни IT саласы бойынша үлкен іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Соның мысалы ең бастысы, мысалы елбасымыздың жолдауында, одан бөлек үкіметтің цифрлық Қазақстан бағдарламасында да оған баса назар аударылды. Соның ішінде мысалы бізде осы цифрлық Қазақстан бағдарламасы бойынша бізде геологиялық ақпараттарды цифрлық форматқа ауыстырып, оны бізге мысалы қолданысқа енгізу, яғни бізге қағаз күйінде емес, цифрлық түрде бізде ақпаратты түрде қолданысқа енгізу үшін Қазақстан Республикасы ұлттық минералдық ресурстарының ұлттық деректер банкі деген ақпараттық жүйе жасалу үстінде. Оған біздің осы РЦГ қазгео ақпарат жауапкершілігі серіктестігі геология және жер қойнауын пайдалану бойынша кодекс бойынша ұлттық оператор есептелінеді. Ал бүгінгі мына бұл өтіп жатқан форумда біз мынау бүгінгі көптеген шетелдік
компаниялардың сол кісілерін жасаған жетістіктерін, табыстарын мен танысу арқылы өзімізге алға үлкен бір тәжірибе алды деп айта аламыз. Бұл бізге болашақта өзіміздің ақпараттық жүйемізді қолданысқа енгізу барысында үлкен-үлкен көмегін септігін тигізеді деп айта аламын. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, енді бүгінгі бағдарламада жалпы айтып қалдым бағана, Қырғызстан мен Қазақстан арасындағы ынтымақтастық мәселелері талқыланып жатыр. Қырғызстанда бірінші кезекте осы мемлекет, яғни билік тарапынан көптеген жаңағы қолдау бағдарламалары енгізілгелі жатыр. Ал осы шағын көрмедегі енді таныстырылым бойынша ол жерде көптеген электромагниттік зерттеу құралдары ұсынылған. Қазір Пьер Мырза бізге түсіндіріп береді. Мистер Пьер, could you demonstrate this gadget? So this is a small instrument. It allows you to, if you could see the. Яғни бұл құрылғы арқылы біз металды аламыз да оның өтімділігін тексереміз. Then. So if we initialize, we could see as we approach it that it is conductive. Яғни бұның құрамында магнетизм бар, және өтімділігін де көрсетіп тұр. 38.4, 38.5 және магнетизмі 681 мен 683 аралығында. Thank you. You want to show something that is not conductive? Және де өзге де материалдарды мысалға келтіріп жатыр, бірақ бұл жерде магнетизм құрамында магнетизм жоқ, өтімділігі де жоқ. So it's not conductive. Thank you very much. Thank you. Неке, құрметті көрермен, біздің осы форум әлде де жалғасын табады. Айта кетейік, енді күні кеше осы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің орынбасары Тимур Тоқтабаев өзінің кіріспе сөзінде жалпы осы елдегі жаңадан ашып жатқан тау-кен орындарының жартысынан астамы бұл юниорлық компаниялардың үлесінде екен. Осы саланы жаңғырту мақсатында жалпы юниорлық компаниялардың санын көбейтуде жоспарланып отыр. Марал, мендегі ақпарат әзірше осы, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет. Елордада өтіп жатқан 10-шы Тау-кен геологиялық форумының барысы жайлы баяндаған әріптесім Мирлан Алтынбек. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Елімізде құмар ойынға құныққандар азаймай тұр. Арасында бәсекетігер ақша таппай пәтерлерінен қағылып жатқандары бар. Мұндай жайттар жиілеген соң мәжіліс депутаттары қолданыстағы заңға өзгеріс енгізуді көздеген. Сонда олар нақты не ұсынып отыр? Әріптесім Дастан Сейілханұлы сөз алады. Ханзада Балтаеваның тауы шағылған қазір. Құмар ойынға құныққан баласы бәсекетігер ақша таппай ақыр соңында отбасымен тұрып жатқан пәтерінен қағылыпты. Зар жылаған ана шарасыздықтан не істерін білмейді ал. Бармаған жері баспаған тауы жоқ. Олының олқы қылығы бүкіл отбасын тығырыққа тіреп тастады. Не думала, что это настолько глубоко. Құмар ойын баламды шырмауыққа шырмап тастады. Оның бір ғана шалт қимылы айрандай ұйыған отбасымның шырқын бұзды. Үйімізден айрылдық, табыстан да қағылдық. Барлық есеп шотымыз жабылған. Енді не істерімізді білмей жүрміз. Психологтар бәс тігетіндердің бәйгеге бас тігуден де тайсалмайтындарын айтады. Олар құмар ойынға құныққандар дүние мүлікті ойлаудан қалады деп отыр. Осыған дейін бармақты істеп сан соққандарды талай көрсе де, букмекерлік орталықтарға еріксіз ағылады дейді. У них есть специально нанятые специалисты. Букмекерлік орталықтарда тәжірибелі психологтар жұмыс істейді. Олар келушілерді баурап алудың жолын тауып, түбінде түлкі бұланға салады. Қарапайым ғана музыканың өзімен адамдарды жіпсіз байлайды. Құмар ойындардың қаупын білмекке ел арасында арнайы сауалнама жүргізілген. Үн қатқандардың 82% ойын автоматтары мен казинодан келер қауіптің жоғары екенін айтқан. Арасында букмекерлік орталықтардың зиянында тілге тиек еткендері бар. Ең қызығы, сұралғандардың кейбірі ұтыс ойындарын тіпті кәсіп етіп алыпты. Оны бөлік табыс көзі ретінде көреді. 19% населения играют минимум один раз в год в азартные игры. Сауалнамаға қатысқандардың 19% құмар ойындарды жылына бір рет ойнайтындарын жасырмады. 6.7% ара тұра бәс тігеді. 4.7% тұрақты түрде ойнайды.
Елордада букмекерлік орталықтар жауынан кейінгі саңырауқұлақтай самсап тұр. Әр адым сайын кездесет десек артық айтқандық емес. Мұндай орындар Алматыда да көп. Солардың бірі жыл басында тоналған ет. Букмекерлік орталыққа келіп, қалтасындағы бар қаржысынан қағылған ер адам ақшасын қайтарып алу үшін амалсыз осындай әрекетке барыпты. Соңғы уақытта тұрғындар тарапынан бәс тігетін орындарды жабу туралы арыз шағымдар көбейген. Полицейлер тиісті шара қолданамыз дейді. Бірақ ойын автоматтарын жасырын орнататындар сонда да сап тыйылмай тұр. Терминалдардың көбі дүкендер мен ломбардтарға жиі қойылады екен. В этом году при проведении рейдовых мероприятий... Жыл басынан бері қалада жасалған рейдтік шаралар кезінде 32 ойын автоматы анықталды. Мамандар олардың барлығын тәркілеп, тиісті сараптама жасатуға жөнелтті. Мәжіліс депутаттары қолданыстағы ойын бизнесі туралы заңның солқылдағы екенін айтады. Сондықтан өзгеріс енгізетін кез жетті деп отыр. Олар құмар ойынға құныққандарды психологиялық ауруға шалдыққан адамдармен теңестіру керек дейді. Сол кезде әлгіндей науқастарға әлеуметтік медициналық көмек көрсетілетін еді. Я думаю, намного легче будет, если... Құмар ойындарға құныққан адамдарды, психикасы бұзылған адамдармен теңестірсек, Денсаулық сақтау министрлігі тарапынан оларға көмек көрсетілетін еді. Бұл аталған індетпен күресудің алғашқы қадамы болар еді. Көп адамды тәуелділіктен арылтар едік. Депутаттар букмекерлік орталықтардың жарнамасында азайтуды көздеп отыр. Сонда құмар ойынға шырмалған адамдарды қара тізімге енгізіп, оларды бәс тігетін орталықтардан мүлдем аластатудың амалын қарастыруда. Дастан Сейілханұлы, Сабина Балашкина, Еркін Кеншімбек, Хабар 24. Қазақстанда кәсіби спортшылардың букмекерлік кеңселерде бәс тігуіне заң жүзінде тыйым салынбаған. Алайда кейбір ойын кеңселердің өзіндік ережелері бар. Букмекерлік мекемелердің дам кеткен соншалық, олар ірі спорт клубтарымен әрпестік байланыс орнатып, демеуші деңгейіне көтерілді. Мұндай үрдіс біздің елде де бар. Қазір букмекерлік кеңселер спорттың айырылмас бір бөлігіне айналған. Тіпті кішігірім командаларды былай қойғанда, әлемдегі қаржылық әлеуеті жақсы алып командалардың өзі де осындай бәс тігу компанияларымен келісімшартқа отырған. Ішкі ел чемпионаттары мен кубок жолындағы жарыстарда осы букмекерлік компаниялардың ресми демеуші болып, осы жарыстарға қолдау көрсетіп жатқанын көріп, естіп жүрміз. Осы үрдіс Қазақстанда да пайда болды. Қазір еліміздің чемпиондары Астана командасы букмекерлік кеңсемен әріптестік байланыс орнатқан. Астана елімізде букмекерлік кеңсемен ресми серіктестік жөнінде келісім шарт жасасқан алғашқы команда. Елордалықтар соңғы 2 жылдан бері Қазақстандағы танымал бәс тігу мекемелерімен тығыз жұмыс істеп келеді. Футбольный клуб Астана. Астана футбол клубы әлемдік үрдістен қалыс қалмай, былтырдан бастап еліміздегі букмекерлік кеңсемен әріптестік байланыс орнатты. Биылда букмекерлік кеңсемен клуб арасында ресми серіктестік жалғасты. Біз ол кеңсені команданың формасында жарнамалаймыз. Және стадион қапталындағы тақталарда жазылып тұрады. Олар сол үшін бізге қаржы төлейді. Бюджетіміздің бір бөлігін толтырамыз. Келісім шарт бойынша қаржы көлемін айта алмаймыз. Қазақстанда кәсіби спортшыларға букмекерлік кеңселерде бәс тігуге заң жүзінде тыйым салынған емес. Астана клубында да құмар ойынға қатысты арнайы ереже жоқ. Дегенмен ұжымдық этика деген бар. Сондықтан команда қызметкерлері мен футболшыларға букмекерлік кеңселерде ойнауға болмайды. Алайда фейерплей заңдылығы сақтала бермейді. Футболдағы көлеңкелес көрші Ресейде көп кездеседі. Мысалы, Амур қаласында 2-ші лига командасының 2 ойыншысы таныстарына ойынды сатып жіберген, яғни алаңда қажетті нәтиженің сақталуына үлес қосып, достарының қомақты қаржыға ие болуына үлес қосады. Бірақ букмекерлік кеңсе бәске тігілген соманың көптігінен күдіктеніп, келісілген ойынды біліп қояды. Футболшылар 2 жылға спорттан аластатылады. Ресейде кәсіби спортшыларға бәс тігуге заң жүзінде тыйым салынған. Алайда букмекерлік кеңсеге деген құмарлық көпшілік арасында кең тарап барады. Екі ойыншымен келісіп аласың, мысалы теннисшілер, екеуі де өз кездесулерінде жеңіліп қалады. Экспресс қоясың, 81 коэффициент шығады. Мұндай кезде 10,000 евро тікпеу керек, себебі қомақты сомма күдік тудырады. Сол үшін 30 букмекерлік кеңсеге 300 евродан тігіп шықсаң болды. Миллионер атанып шыға келесің, ешкім ештеңе байқамай қалады. Келісілген ойындарды анықтау қиын, қазір бұл мәселе тіпті тереңдеп кетті.
Келісілген ойындарды ұйымдастыру ісі халықаралық деңгейге шығып кеткен. Арнайы топ әр елдегі түрлі кеңселерге қомақты қаржы тігу арқылы мақсаттарына жетіп отырады. Сингапурлық Уилсон Радж Перумалды бәске құмар ойыншылар жақсы таниды. Ол ұйымдастырған келісімдердің басым бөлігі сәтті аяқталған. Олардың арасында әлем чемпионаты мен олимпиаданың іріктеу турнирлері бар. Перумалдың құрған жүйесі де қолға түсіп, ол қылмыстық жазаға тартылды. Футбол тек спорт емес, бұл ойын түрі бизнеске айналды. Сондықтан біз ақша табуды ғана көздедік. Командалық ойындарға қарағанда жекелеген спорт түрлерінде келісімге келу оңай. Соңғы жылдары элиталық ойын теннистің де көлеңкелі тұстары сөз бола бастады. Жалпы сайыстарға бәстігу ежелден бар. Ықылым заманнан келе жатқан құмар ойыны кез келген қаланың бұрышында кездеседі. Ірі жарыстарда спортшылардың киімінде букмекерлік кеңселердің жарнамасы самсап тұр. Командалар үшін бұл қомақты табыс көзі болуы мүмкін. Ал бәстігем деп барынан айырылып жатқан қарапайым жандар қаншама. Қанат Базылхан, Ғани Алшынбаев, хабар 24. Букмекерлік кеңселердің баға белгілеудегі өзгерістерін бақылау, осындай тегін қызмет түрі Ресейде іске қосылды. Бұл келісілген спорттық додаларды алдын ала білуге мүмкіндік береді. Келісілген матчтарға қатысты Ресей спортында бірқатар мәселе бар. Алайда онда ойындарды анықтап, астыртын келісім жасаушыларды жазалау механизмі жоқтың қасы. Спорт әлемінің түйткілі жайлы тілші материалында. Онлайн режимдегі мына график Ресейдегі барлық букмекерлік кеңселер бойынша коэффициенттер ауытқуын көрсетеді. Айнымалының шұғыл өзгерісі күдік тудыратын қомақты қаржы ағынын бақылауға мүмкіндік береді. Бұл келісілген ойындарды білдіреді. Қызметтің осындай түрін ойлап тапқандар бұған 70% сенім артуға болады дейді. Мы активно изучаем исторические данные. Компьютерлік бағдарлама көмегімен кей ойындардың келісілгені белгілі болды. Сондай ойындардың тарихын зерттей отыра мұндай матчтарды анықтауда автоматтандыруды жалғастырмақпыз. Мақсатымыз бұл туралы тиісті органдарға хабарлап шара қолдану. Яғни біз осындай жағдайларды анықтап мәліметтерді үшінші тарапқа береміз. Біз букмекерлік федерациялармен тығыз жұмыс істейміз. Қолға түскен мәліметтер бойынша тиісті тергеу жүргізіледі. Ресейдің төменгі футбол дивизиясындағы кәсіби футболшылардың орташа жалақысы 200 мың рубль, ал келісілген матчтарда аяқ допшылар бұдан да көп ақша табады. Бұдан ұтылатын букмекерлер. Сондықтан мұндай келісілген ойындарды анықтау олар үшін аса маңызды. Бейресми статистикаға сәйкес, алдын ала келісілген матчтар төменгі дивизиондар маусымының соңында көп байқалады. Мұндай ойындарды анықтау бір бөлікте, алдын ала келісілген дәлелдеу бір бөлік. Футбол одағы жанындағы бұрынғы комиссия дәл осы себеппен таратылған еді, өйткені оның бұл бағыттағы жұмысы тиімсіз болатын. Это крайне неприятная тема. Бұл өте бір ыңғайсыз тақырып. Әрине, мұндай түйткілдің бары белгілі. Әйтпесе Ресей футбол одағы жанынан келісілген матчтарды анықтайтын комиссия құрылмас еді. Бұл жұмысты оңтайландыру мақсатында комиссияны таратып жіберген. Оның үстіне мұндай істермен құзырлы құқық қорғау органдары айналысуы қажет. Алайда әзірге алға ілгерілеушілік байқалмайды. Соңғы 2 жылда билік немесе құқық қорғаушылардан хабарлама түспеді. Бір сөзбен айтқанда, маусым кезінде ресейлік премьер-лигадан бірнеше рет дабыл қағуы мүмкін. Жуырдағына теңбіл доп әлемінде шу шыққан. Кипр баспасы соңғы 2 жылда қылмыстық топ осы аралда достық матчтың желеуімен 30-ға жоқ ойынды ұйымдастырғаны жайлы журналистік зерттеу жариялады. Оған Ресейдің 15 клубы қатысқан. Ұлттық футбол лигасы бұл мәселеге қатысты қандай да бір мәлімет берген жоқ. Ал Ресейдің футбол одағы келісілген матчтармен күрес жөнінде жаңадан комитет құратынын хабарлады. Бақыт Топтаева, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, хабар 24. Француз футболындағы қаржы туралы айтқанда, оның жылдық айналымы 7,5 миллиард евроны құрайтын қаперде ұстаңыз. Себептің бірі көп ақша болса керек. Мұнда жемқорлыққа байланысты дау-дамай ара-тұра көрініс береді. Тіпті елде келісілген ойындарды өткізетіндерді жазалау үшін арнайы заң қабылдау ұсынылған. Футбол саласындағы жемқорлықты қалай жеңуге болады? Әлем және Европа чемпионы, Чемпиондар лигасының 2 мәрте жеңімпазы Кристиан Карамбьо арнамызға берген эксклюзивті сұхбатында осы сұраққа жауап берді. Кристиан Карамбьо көп жылдық тәжірибесі бар әлемдік деңгейдегі спортшы. Жеткен жетістіктерінің арқасында өз саласының шебері атанды. Футбол ойнап жүрген жылдары күмәнді ұсыныстар түспегенін айтады. Оған өзінің тік мінезімен шыншылдықты сүйетіні әсер етсе керек.
Спортшы бүгінгі футбол қаражатпен тікелей байланысты дейді. Ара-тұра төрешілерді сатып алу, келісілген ойындар өткізу сынды жымысқа әрекеттер кездесетін көрінеді. Жемқорлықтың өрши түсуіне жол бермес үшін Карамбио жастарды дұрыс бағытта тәрбиелеу керек дейді. Футбол ең алдымен спорт. Спорт болғанда жастар тартылатын, көпшілік көретін, әлемге әйгілі спорт түрі. Мұнда балық болмауы тиіс, демек тәрбие жұмыстары көп жүруі тиіс. Соңғы кездері нарық футболға өз үстемдігін жүргізе бастады. Түрлі қаржы құрылымдар қызығушылық танытқан соң бұл салада жемқорлықтың болуы ғажап емес. Францияның спорт саласында өзін-өзі бақылау жүйесі жұмыс істейді. Ал футболда шешім шығарып, санкция салатын елдегі федерация мен кәсіби футбол лигасы. Қылмыстық іске ұласатын қиындық туындаған жағдайда сотқа жүгінеді. Француз футболындағы дақпырты алысқа кеткен жемқорлық жыры 90-шы жылдары тіркелген. Мәселен, Марсель клубының экс-президенті Бернар Тапидің көмекшісі Марк Фратани баршындықты жайып салуы дүниені дүр сілкіндіріп еді ғой. Оның айтуынша, клуб төрешілерді сатып алып, қарсылас команданың ойыншыларын олауға дейін барған. Кристиан Карамбионың айтуынша, мұндай жағдайлар спорт саласында арагідік, әрі барлық елде кездеседі. Қазақстанда футбол қарқынды дамып келе жатқандығынан хабардармын. Сіздің ел әлемге және әсіресе Еуропаға спортшы ел екенін танытып, спортқа қызығатын жастар бар екенін көрсетті. Бүгінде Қазақстанда футболды дамыту үшін көптеген орталықтар мен стадиондар салынып жатыр деп естідім. Бұл өте дұрыс шешім деп санаймын. Таланттарды тәрбиелеп, оларды іске баулуға, анығын айтсам, футболды үйретуге аса мән беру қажет. Чемпионның айтуынша келісілген матчтар мен жемқорлық әрекеттер футболдың аяғына тұсау салады. Жалпы дамуына зиян. Сондықтан кәсібіне адал ойыншы тәрбиелеу арқылы қылмыстың жолын кесуге болады дейді Кристиан. Дәурен Ақашұлы, Әлия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, Хабар 24, Париж, Франция. Оралда соңғы 3 айда ойын сауық орталықтарын жағалауды әдетке айналдырған 174 жасөспірім жауапқа тартылды. Тәртіп сақшылары 254 жеткіншектің ойын сауық орталықтарымен букмекерлік кеңселерде уақыт өткізгенін анықтап отыр. Көбі кәмелеттік жасқа толмаған колледж шәкірттері. Бала тәрбиесіне жете көңіл бөлмеген 18 ата-анаға айыппұл салынды. Ювеналды полиция инспекторлары, жыл басынан бері прокуратура, білім беру қызметкерлері, үкіметтік емес ұйымдар және ата-аналар комитетінің мүшелерімен бірлесіп 25 мәрте рейд ұйымдастырған. Ойын сауық орталықтарды, компьютерлік клубтарды, букмекерлік конторларды тексеріп тұрамыз. Рейдтің нәтижесіне тоқталатын болсақ, 3 айда 850 құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның 4-теуі жаңағы ойын сауық орталықтарына түнгі уақытта жас өспірімдерді өздерінің заңды тұлғаларсыз кіргізгені үшін. Бұл жаңағы ойын сауық орталықтарының иелеріне хаттамалар толтырылып, қазіргі таңда сотқа жолданған болатын. Бірінші қаңтардан бастап құмар ойын бизнесінің нысандарына қосымша құн салығы енгізілді. Бұрын казинолар мен букмекерлік кеңселерге қосымша құн салығы салынбайтын. Мұндай шаралар саланы қалай өзгертеді? Осыған қатысты экономика жаңалықтарының шоушысы Ғазиза Мұхамеджанова сарапшылар пікірін білді. Ғазиза, қайырлы күн. Қайырлы күн, Марал. Былтыр ойын нарығы ел қазынасын біршама байытты. Биылдан бастап букмекерлердің табысына да қосымша салық салынды. Бүгінгі шолуда еліміздегі және шетелдегі құмар ойын нарығы мен экономикалық өсім бағыты жайында сөз болады. Армысыздар. Өткен жылы букмекерлік кеңселерден ел қазынасына 14 миллиард 400 миллион теңге салық түскен. Ал биылдан бастап олар қосымша 12%-тық салық төлеуге міндеттеледі. Экономистер мен бизнес қауымдастық өкілдері ойын нарығына қосымша құн салығын енгізу Қазақстан заңнамасына және халықаралық тәжірибеге сай келмейді деп есептейді. Банктер мен қаржы орталықтары өнім шығармайтындықтан салық төлемейді. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше елдер және Ресей, Беларусь мемлекеттерінде де ондай мекемелер қосымша құн салығынан босатылған. Сарапшылардың пікірінше, мұндай өзгерістер ойын бизнесі субъектілерінің жабылуына және олардың көлеңкелі нарыққа кетуіне әкелуі мүмкін. Парламент мәжілісінің депутаты Азат Перуашевтің ойынша, саладан түсетін салықтық түсімдер көп емес. Сондықтан басты мәселе ойын бизнесіне тыйым салу және оның пайда болуының жолын кесу немесе бұл саланың жұмысын заңдастыру.
Ойын бизнесі саласында қосылған құн салығын енгізу тұжырымдамалық тұрғыдан дұрыс емес шешім. Себебі бұл қосылған құн салығы құрылмаған сала. Егер саланы сақтап, одан табыс табу туралы шешім қабылданса, онда оны заңды әдістермен жүргізу керек. Мысалы, ойын ойындарының лицензиясын қымбаттату арқылы жүзеге асыруға болады. Косово билігі құмар ойындарына 10 жылға тыйым салды. Ел премьер-министрі Рамуш Харадинай өткен аптада министрлер кабинеті бұл ұсынысты мақылдаған растады. Соңғы жылдары құмар ойындары индустриясы қарқынды дамыған салада 4000-нан астам адам жұмыс істейді. Оның жергілікті экономикаға қосатын үлесі де аз емес. Бірақ казинода болған 2 адамның өлімі ойын бизнесін 10 жылға тоқтатуға себеп болды. Премьер-министр Харадинайдың айтуынша, енді елде тек мемлекеттік лотерея ғана жұмыс істейді. Ал ақшта құмар ойындар нарығы 1 миллион 800 мың адамды жұмыспен қамтып отыр. Саладан түсетін салық та аз емес. Жылына 41 миллиард доллар. Бұл бағыттағы жалғыз проблема заңсыз істейтін операторлар. Дегенмен мамандар, құмар ойындары саласы әлі мыңдаған адамға еңбек орны болатынына сенімді. Қазіргі таңда ақштың түрлі штаттарында 42 заңды оператор желісі бар. Ал Жапонияда 2025 жылға дейін 3 казино шипажай ашылуы мүмкін. Ел министрі Синдзо Абе Жапон нарығы ауқымдылығымен және жоғары сапасымен ерекшеленуі керек деп мәлімдеген. Бірақ ойын алаңдары шипажайдың жалпы аумағының 3%-нен аспау тиіс. Ал оның жарнамалары тек круизді лайнерлер ұшатын аэропорттар мен терминалдарда шығарылады. Мұнда жаңалықты естіген ақш операторлары Жапонияда құмар ойындары нысандарының құрылысына лицензия алуға асығуда. Биыл елімізде 7,7 мың тонна ет экспортталды. Оның ішінде сыйыр еті 4,4 мың тонна. Жалпы Қазақстан 3 миллиард долларға агроөнеркәсіптік кешен өнімдерін экспорттаған. Көрсеткіш саланың мемлекеттік бағдарламасындағы мақсатты индикатордан жоғары. Бұл туралы ауыл шаруашылығы вице-министрі Гүлмира Исаева мәлімдеді. Жоспардың артығымен орындалуына Атырау, Ақтөбе, Батыс және Шығыс Қазақстан облыстары мен Нұрсұлтан қаласындағы экспорт көрсеткіштері әсер еткен. Өңделген ауыл шаруашылығы өнімдері экспорты бойынша өңірлер арасында Қостанай облысы, Түркістан облысы мен Шымкент және Алматы көшбасшылар қатарында. Осы үш облыс экспорттың жалпы көлемінің 64%-ін орындаған. Еліміздің барлық өңірлеріне өңделген өнімдер экспортына өз үлестерін қосу үшін өңде өнеркәсібін белсенді дамыту қажет. 2018 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстан әлемнің 11 еліне 33 мың тонна ет экспорттаған. Сиыр етін экспорттау үшін Қазақстанда жалпы көрсеткіш 19,9 мың тоннаны құрады. Бұл ретте Түркістан облысы 5 мың тонна, Ақтөбе мен Ақмола облыстарының әрқайсысы 4 мың тонна ет экспорттап, өңілер арасында алға шықты. 2018 жылы Қазақстан мен Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында сауда серіктестігі 19 миллиард доллардан асқан. Финпром агенттігінің хабарлауынша бұл 2017 жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 10%-ке жоғары. Тауар айналымындағы импорт үлесі 69%, отандық өнім экспорты 30%-тен асады. Ал биыл қаңтар айында одаққа мүше мемлекеттер арасында 1 миллиард долларға сауда жасалған. Өңірлік инвестицияның қарқынды дамуы Еуразиялық экономикалық одақ пен Қазақстан арасындағы сауда келісімдері нығаюына тиімді. 2018 жылдың 9 айында ұлттық экономикаға құйылған инвестиция 1,2 миллиард долларға жеткен. Кедендік одаққа мүше мемлекеттерден келген тікелей инвестиция үлесі 7%. Инвесторлар түрлі салаға қызығушылығы танытуда. Бұған дәлел ел экономикасындағы өңірлік серіктестік деңгейінің артуы. Мамандардың пікірінше, инвестициялық өсімнің тұрақтылығы экспорт көлемін ұлғайтуға сеп болады. Жалғастырамыз. Азия Даму банкінің болжамы бойынша биыл Қазақстан экономикасының өсімі баяулайды. Сарапшылар бұған Қытай мен Ресейдегі мұнай бағасының төмендеуі мен өсу қарқынның баяулауы себеп болады дейді. Сондай-ақ ендігі уақытта мұнай саудасынан түскен қаржыдан бөлек мемлекеттік инвестициялық бағдарламалар экономикалық өсімнің негізгі көзі болады. Азия Даму банкінің шолуына сәйкес Қазақстанның 2018 жылы 4,1% болған жалпы ішкі өнім деңгейі 19 жылы 3,5%-ке дейін, ал келесі жылы 3,3%-ке дейін төмендеуі мүмкін. Биыл инфляцияның орташа деңгейі 6% болып сақталады. Егер билік инфляциялық қысымға қарсы бағытталған
артық өтімділікті қысқарту шараларын жалғастыратын болса, 2020 жылы инфляция 5,5%-ке дейін төмендейді. Ал отандық азық-түлік өндірісін дамытуды қолдау мен тұрақтандыру қорларының арқасында 2020 жылы азық-түлік бағасы қымбаттайды деп күтілуде. Енді валюта бағамын айта кетейін. Қазақстан қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 379 теңге 16 тиынды құрады. Шетелдік валютаның айырбастау бөлімшелерінде 380-381 теңгеге сатып алуға болады. Мендегі ақпарат легі осындай. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Қазиза. Алда айтылар ақпарат аз емес. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ақтаудағы Каспий жылу су арнасы коммуналдық мекемесіне 450 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Мамандандырылған ауданаралық экономикалық сот бұл соманы мемлекет пайдасына өндіруге шешім шығарды. Әзірге ол заңды күшіне енген жоқ. Аталған мекеме бірнеше жыл қала сыртындағы Қошқарата қалдық қоймасына рұқсатсыз ағынды су төгіп келген. Бұл дерек облыстық табиат қорғау прокуратурасы жүргізген тексеру кезінде анықталып отыр. Сәйкесінше экология департаменті қоршаған ортаға келтірілген зиянды өтеу туралы талап арызбен сотқа жүгінген. Каспий жылу су арнасының біріншіден осы сарқынды суларды тазалайтын қондырғысы болмағандығы анықталды. Бұл негізі 2012 жылдан бері келатқан заң бұзушылық. Күні бүгінге дейін қондырғы салу мәселесі шешілмеген. Әрине енді жауапкер сот шешімі келіспей отыр. Сөйтіп осы жуырда ғана апелляциялық шағым келтірілді. Енді соңғы нүктесін әрине Маңғыстау облысы сотының апелляциялық сот алқасы қояды деп есептеймін. Өзін өзі өртеуге бекінген кісінің кесірі 10 адамға тиді. Жеткен дерек айтылған қисынға сүйенсек, Ақсу қаласының 50 жастағы тұрғыны дастархан басында отырып, үстіне белгісіз сұйықтықты шашқанда артынша оны тұтатқан. Отбасындағы 4 адамды күйік шалыпты. Олар санавиацияның көмегімен облыс орталығына жеткізілді. Естіген және тынсалу жолдарын күйік шалғандар Ақсу қалалық ауруханасында жатыр. Ер адамның өзі қайтыс болды. Облыс орталығына жеткізілген адамдардың денелерінің 80%-на дейін күйген. Жағдайлары өте ауыр дейді мамандар. Шығыс Қазақстан облысында Зайсан өзенінде балықшылар құтқарылды. Павлодарда мотоцикл мінген жігіт жол апатына түсіп жарақат алды. Осы және басқа да оқыс оқиғалар туралы дәстүрлі айдарымыздан көре аласыздар. Шығыс Қазақстан облысындағы Зайсан көлінде қос балықшы құтқарылды. Мұз қалыңдығының жұқарып жатқанына қарамастан, күршімдік 5 тұрғын балық аулауға шығып кеткен. Жағалаудан алыстап кеткен олардың үшеуі кейін қайтып үлгеріпті. Ал екеуі күн бата мұздың шытынап жарыла бастағанын байқап, құтқарушыларға хабарласқан. Оқиға орнына қайықпен жеткен төтеншеліктер оларды аман-есен ауылға жеткізді. Павлодар қаласындағы Сапаржайдың маңында жол апаты болды. Мотоцикл мінген адам жеңіл көлікке соғылып, жолдың қарсы бетіне ұшып түсті. Салдарынан мотоциклді тізгіндеген 26 жастағы ер азамат зардап шекті. Ол қалалық аурухананың жарақаттар бөліміне дереу жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша, оның бас миы шайқалып, табан буыны сынған. Сонымен қатар кеудесі жарақаттанған. Қазіргі уақытта тиісті ем-дом шаралары қолға алынды. Полицейлер тергеу амалдарын бастады. Врезалась автомашину. Мотоцикл мінген адам Ларгус маркалы көлігіне соғылып жолдың қарсы бетіне құлады. Сол сәтте келе жатқан басқа көлік оның үстімен жүріп өтті. Қазір жеңіл көлік айыппұл тұрағында тұр. Кесте тергеу тексеру жұмыстары басталды. Шымкентте рұқсат құжаттары жоқ 139 дәмхана мен мейрамхананың жұмысы тоқтатылды. Бұл келеңсіздіктерді қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің тексерісі анықтады. Іс-шара азық-түліктен уланудың алдын алуға бағытталған акция шеңберінде өтті. Мамандардың сөзінше, олар кәсіпкерлермен одайы кездесіп, заң нормаларын жан-жақты түсіндіреді. Профилактикалық акциялар нәтижесінде өткен жылы және биыл 3 айдың қорытындысы бойынша 146 нысанның қожайындары рұқсат құжаттарын рәсімдеген.
призываем предпринимателей и лиц обеспечить. Өздері аса әзірліп, әлеметтік желілердің көмегімен, халыққа жеткізумен айналысатын кәсіпкерлер мен тұлғалар заң талаптарын ескерулері міндет. Ал қала тұрғындары мен қонақтар рұқсат құжаттарынсыз істейтін мұндай нысандардан аулақ жүргендер дұрыс. Себебі ондағы тағамдар адам денсаулығына өте қауіпті. Алматы облысының Іле ауданындағы православие шіркеуінің шағын дүкеніне қарақшылық шабуыл жасаған күдіктінің 15 пәтер ұрлығына қатысы бары анықталды. Боралдай ауылының 39 жастағы тұрғын ұрлаған бір қатар зергелік бұйымдар Алматы қаласындағы ломбардтан табылған. Бұйымдар тәркіленіп, іс материалдарына тіркелді. Іле ауданының соты тергеу кезінде күдіктіні қамаққа алу туралы санкция шығарды деп хабарлайды Алматы облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Ұсталған азамат есірткі заттарын заңсыз сақтағаны және саудалаған үшін бұған дейін бірнеше рет қылмыстық жауапкершілікке тартылған екен. Өскеменде полицейлер зергерлік бұйымдар тонаумен айналысқан тұрғынды қысқа мерзім ішінде қолға түсірді. Жас азамат алтын бұйымдар ломбардына кіріп, сатушының көзі тайып кеткен мезетте өлшеп көрген заттарын ала қашқан. Осындай зардап шеккен мекеменің бірінің иесі полицияға шағымданып, бейне бақылау жазбаларын бірге ұсынған. Қылмысты ашуға оның көп септігі тиді. Көп ұзамай күдікті анықталып ұсталды. Ол Өскемен қаласының 28 жастағы тұрғыны болып шықты. Тараздағы жоғарғы оқу орындарының мұғалімдері пара алды деген күдік болса, университет басшылығы олармен еңбек шартын бұзуға дайын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментінің қызметкерлері Тараз мемлекеттік педагогикалық университетінің оқытушыларымен жиналыс өткізіп, студенттер арасында жүргізген сауалнаманың қорытындысын талқылады. Естеріңізге сала кетейік, жемқорлықпен күресуші орган сенім жәшігі акциясын өткізіп, парақор мұғалімдерді әшкерелеу үшін тәлімгерлерден сұрақ жауап алды. 70 студент күдікті ретінде кейбір ұстаздардың есімін көрсеткен. Студенттердің анкета алу нәтижесінде анықталған бірқатар заң бұзушылықтар айтылатын болса, қандай да бір нақты азаматтардың аты-жөндері көрсетілетін болса, олармен біз тікелей жұмыс жасаймыз. Студенттерден қайтадан анкета алуымыз мүмкін, өзінің әріптестерінен сұрау жүргізуіміз мүмкін. Егер де сол оқытушылардың тарапынан, қызметкерлердің тарапынан адалдық тәртібін бұзғандығы анықталатын болса, біз бір сәтке де күмән келтірмей, олармен жұмыс еңбек шартын бұзу туралы шешім қабылдайтын боламыз. Енді шартараптан келген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Бірінші мамырда Жапонияның жаңа императоры Нарухито Ханзада таққа отырады. Жаңа билеушінің дәуіріне қатысты қолданылар термин «рэй» және «уа» деп аталатын екі символдан тұрады. Бұл сөздер тәртіп пен гармония деген ұғымды білдіреді деп хабарлайды BBC телеарнасы. Әрбір ұран ұзақ мерзімді даму жоспарын бағдарлауға негіз болады. Бұл әрбір жапон азаматының күнделікті өмірінде үлкен қоғамдық маңызға ие. Нэнго монеталарға салынады. Газеттерге жарияланып, жүргізуші куәлігі мен ресми құжаттарға да енгізіледі деп баяндайды BBC арнасының тілшісі. Дәуірдің атауы қытайлық классикалық мәтіндерден бастау алады. Бір император дүние салып, келесі билеуші таққа отырған кезде оның мән мағынасы ашылады. Алайда 2016 жылдың тамызында Жапон императоры Акихито халыққа арнаған үндеуінде билікті ұлына бермек ниеті барын жеткізді. Ал 2017 жылдың жазында парламент оған тақтан бас тартуға мүмкіндік беретін заңды қабылдады. Мұндай тосын оқиға Жапонияда соңғы екі ғасырда болмаған екен. Жаңа дәуірдің атауы 1 мамыр күні сағат 12:00-де өз күшіне енеді. Сол кезде мұрагер Ханзада Нарухито жаңа император ретінде таққа отырады. Билікке келген әрбір император алдымен Нэнгоны бекітіп, бағытын айқындайды.
Адам иммунитеті тапшылығы вирусы дертін жұқтырған донордың бүйрегі дәл осы сырқатқа шалдыққан басқа бір науқасқа салынды. Әлемдегі ең алғашқы осындай операцияның сәтті өткені туралы Scientific American ғылыми журналы жазыпты. Операция Джонс Хопкинс университетінің ауруханасында жасалған. Мұндай кеселді жұқтырған адамдардың дене мүшелерін қолдануға 2013 жылы рұқсат берілді. Әзірге бүйрек пен бауырды ғана алмастыруға болады. Бұл өзгеріс әсіресе дені сау адамдар үшін өте маңызды. Өйткені дене мүшесін алмастыруға рұқсат алған жандар арнайы тізімнен шығарылған сайын сіздің мүмкіндігіңіз арта түседі, дейді Нью-Йорктегі Реканте Миллер трансплантология институтының директоры доктор Сандер Флорман. Қатерлі дертке шалдыққан жандардың донор болуына кедергі көп. Трансплантация жасау орталықтары пациентке ауру жоғынан қауіптенеді. Өйткені жетсін індеті ұшығып кетуі мүмкін. Джонс Хопкинс ауруханасының өкілдері осы індетті жұқтырған донордың бірнеше күннен кейін ауруханадан шығарылған хабарлады. Донорлық бүйрек орнатылған пациенттің де жағдайы тұрақты екен. Аз уақыт бойы көшірме саналып келген Боттичелли картинасы сүретшінің сирек жұмыстарының бірі болып шықты. Қылғалам шебері бұл туындыны жеке шеберханасында кескіндеген екен деп жазады британдық Independent газетінің тілшісі Роисин О'Коннор. Жағылған бояу қабатының қалыңдығын және сүреттің қайта-қайта боялғанын алға тосқан сарапшылар мұны сапасыз көшірмелердің бірі деп санады. Бірақ жүргізілген талдау жұмыстары Боттичеллидің жеке шеберханасында салынған жұмыстарға қатты ұқсайтынын анықтап берді. Виктория мен Альберт музейі және ұлттық галерея мамандарымен кеңесе отырып, біз бұл туындыны Сандро Боттичеллидің өзі салып шыққанын мойындап отырмыз, дейді English Heritage коллекциясының аға шырақшысы Рэйчел Тернбул. 1487 жылы салынған картинада төрт періштенің ортасында тұрған Мадонна мен Сәби Христос бейнеленген. Бұл суретті алмаз алпауыты Юли Вернер 1897 жылы сатып алған. Кейін картина ағылшын үйлерінде көпшілік назарына ұсынылды. 10 шақты жыл бұрын туынды Англияның тарихи ғимараттары мен ескерткіштері комиссиясына тапсырылды. Қазіргі таңда бұл суреттің түпнұсқасы Флоренциядағы Уффици галереясына қойылған. Facebook компаниясы өз қолданушыларына жаңалықтар лентасы қандай алгоритммен жұмыс істейтінін айтып берді, деп жазады Америкалық CNET ақпарат агенттігі. Бұл қызмет сіздің желідегі жаңалықтар лентасында досыңыздың немесе топ пен парақшаның хабарламасын түсіндіру мақсатында қолданылады. Қосымшадағы іріктеу қызметінің қалай жұмыс істейтіні туралы ақпаратты алғаш рет жинақтадық. Енді қолданушылар ақпарат ағылған таспадағы хабарлама мен жарнаманы басып, оның неліктен пайда болғанын біле алады. Осыдан кейін өз ыңғайына қарай шара қолдана алады, дейді Facebook компаниясы өндірістік бағытының жетекшісі Рамя Ситураман. Жақын жаңалықтарымен жалғастырсақ, ақштың федералдық авиациялық басқармасы NASA мен бірлесіп Boeing 737 Max ұшағын тексеру үшін арнайы жұмыс тобын құратын болды. Мамандары әуе кемесінің шуын бақылап, түзететін жүйені зерттейді. Сондай-ақ ұшқыштардың осы жүйемен жұмысын тексеріп, оны жақсартудың жолдарын қарастырмақ. Еске сала кетейік, наурыздың 10 күні Эфиопияда бортында 157 жолаушы мен экипажы бар Boeing 737 ұшағы апатқа ұшыраған болатын. Тергеу барысында оның былтыр қазан айында Индонезиядағы ұшақ апатымен ұқсастығы анықталған еді. Осыған байланысты әлемнің көптеген елі Boeing ұшағының осы түрін пайдалануды тоқтатты. Иранда су тасқыны салдарынан қаза тапқандардың саны 62-ге жетті. Бұған дейін табиғи апаттан 47 адамның көз жұмғаны хабарланған еді. Соңғы 10 жылдағы ең қатты нөсер өңірге өткен айдың соңында түскен. Соңғы ақпараттарға сай 15 елді мекен су астында қалған. Олардың бірнешеуінде төтенше жағдай жарияланды. Зардап шеккен өңірлерде жолды су шайып кеткен. Инфрақұрылымдар мен тұрғын үйлер зақымданған. Бүгінде апат орнынан алған аймақта тұрғындарды эвакуациялау жүріп жатыр.
Брюссель, Ұлыбритания парламенті Брекзит келісімін сәуірдің 12-сіне дейін бекітсе ғана одақтан шығу күнін қысқа мерзімге созады. Егер қауымдар палатасы осы уақытқа дейін бір мәмілеге келмесе, Брекзит кейінге шегерілмейді. Яғни Туманды Альбион ұйымынан келімсіз шығады. Мұндай мәлімдемені Еурокомиссия басшысы Жан-Клод Юнкер жасады. Оның айтуынша, егер Біріккен Корольдік ұйымынан келісімсіз шығатын болса, Еуроодақ бұл елмен шекараға бірден кедендік бақылау орнатады. 12 avril est cependant la date ultime. Ұлыбританияның қауымдар палатасы Brexit келісімін сәуірдің 12-сіне дейін бекітуі тиіс. Олай болмаған жағдайда елдің одақтан шығу уақыты кейінге шегерілмейді. Себебі бұл Еуропарламент сайлауына кедергі келтіріп, Еуроодақтың қалыпты жұмысын бұзады. Ұлыбритания Еуроодақтан келісімсіз шығатын болса, бірден үшінші мемлекетке айналады. Бұл Ұлыбританиямен бірге Еуроодақ үшін де көп өзгерістер әкеледі. Бірақ Еурокомиссия келісімсіз Брекситке әзір. Біз оған 2 жыл бойы дайындалдық. Венесуэланың ұлттық кеңесі, оппозиция басшысы және өзін-өзі президент етіп жариялаған Хуан Гуайдоны депутат ретінде құқықтық иммунитетінен айырды. Одан бөлек ассамблея саясаткерге міндеттерді емдегені үшін қылмыстық жауапкершілік артты. Гуайдоның өзі жергілікті бақ өкілдеріне темір торға қамалып, немесе арнайы қызметкерлер ұрлап әкетеме деп қорқып жүрген мәлімдеген. Оның айтуынша, елдегі бірде-бір құрылымдар иммунитеттен айыру құқығы жоқ. Еске сала кетейік, Венесуэладағы саяси дағдарыс қаңтар айында ұшыға түскен еді. Ол кезде парламент спикері және оппозиция көшбасшысы Хуан Гуайдо өзін-өзі уақытша президент етіп жариялаған болатын. Бүгінде ақыш және еуропалық мемлекеттердің басым бөлігі оны елдің заңды басшысы деп мойындап отыр. Халықаралық Сеул Мотор Шоу көрмесінде автокөліктің жаңа 22 нұсқасы ұсынылды. Байқауға қатысып отырған әйгілі өндірушілердің барлығы электромобильдер мен пилотсыз көліктерді әкелген. Арасында 6 жолаушыны тасымалдауға арналған пилотсыз электрокар бар. Ол үзіксіз 7 сағат бойы жұмыс істей алады. Сондай азық түлік таситын тоңазытқышпен жабдықталған электрокарда жұрттың назарына ұсынылды. Төбесінде күн батареялары орнатылған көлік халықтың үлкен қызығушылығын тудырған. Олар аккумуляторды қуаттандырып, көлік оның күшімен тоқтамай 1300 шақырым жол өте алады. Осы жылдың 2 жартысынан бастап осы көліктерді шығара бастаймыз. Бағасын әлі айта алмаймын. Күн панельдері жанармай шығынын 100 шақырымға 5 литрге дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Осы саладағы жаңалықтардың бірі ақылды көліктер. Пилотсыз автомобильдер елермен сөйлесіп, жаяу жүргіншілерді қатер туралы ескертеді. Осындай көліктер жақын арада үйреншікті құралға айналатын түрі бар. Корея автокөлік шығарушылар қауымдастығы өкілінің мәлімдеуінше 2035 жылға қарай елдегі автомобильдердің жартысы пилотсыз болмақ. Вашингтондағы жаратылыс тарихы туралы ұлттық мұражайда жер шарының миллиондаған жыл бұрынғы фаунасына арналған жаңа көрме ашылмақ. Қазір шараға дайындық жүріп жатыр. Көрмені ұйымдастырушылардың айтуынша, онда халықтың назарына біздің тарихымызға дейінгі өсімдіктер мен жан-жануарларға арналған 700 экспонат көрсетілетін болады. Олардың арасында динозаврлар мен тиранозаврлар да бар. Соңғысының қаңқасын 1988 жылы Монтана штатында бір аңшы тауып алған болатын. This exhibit is going to be one of a kind. Бұл әлемдегі бірегей көрме болмақ. Ол жер шарымыздағы 3,5 миллиард жыл аралығындағы өмірді баяндайды. Онда жұрт назарына 66 миллион жыл бұрын болған тиранозаврдың да қаңқасы ұсынылады. Ел жаңалықтарына оралсақ. 4 сәуір тәуелсіз ел тарихында бокстан тұңғыш олимпиада чемпионы атанған қазақ марқұм Бекзат Саттархановтың туған күні. 20 жасында олимп шыңын бағындырып, шаршалаңда жасында жарқыраған Бекзат Сейілханұлы көзі тірі болғанда бүгін 39 жасқа толар еді. Туған жері келі Түркістан шаһарында Бекзатты еске алуға арналған бокстан дәстүрлі 18-ші халықаралық турнир басталды. Байрақты бәсекеге елімізден бөлек 5 мемлекеттен 11 салмақ дәрежесі бойынша тәжірибелі спортшылар қатысып бақ сынауда. Турнирге 2000 жылы Бекзатпен бірге Сидней олимпиадасына қатысып, алтыннан алқа таққан даңқты боксшымыз Ермахан Ибраимов сол кездегі ұлттық құраманың бас бапкері болған Тұрсынғали Еділовтер арнайы келді. Ал қалалық мәдениет үйінде Бекзат жарқ еткен жұлдыз атты мерекелік шара өтті. Оған Бекзаттың ата-анасы, туған туыстары мен бауырлары және жастар қатысты. Алдымен Бекзат жайында түсірілген деректі фильм көрсетілді. Өнерпаздар Бекзатқа арналған әсем мәнінен шашу шашса, жергілікті билік біртуар ұлдың ата-анасының иығына шапан жасады.
жауап құрмет көрсетті. Батырдың атанасы да Бекзаттың арманы туралы айтып берді. Сіздің қызыл майкыңыз бос екен ғой, мен қызыл майкыңызды киіп шығайын деп едім дейді. Мен айтам, саған үлкен болады ғой. Десем, жоқ, Ермаханаға, мен арқасын байлап шығам дейді. Телевизордан қарасаңыздар, арқасын байлап алған. Мен чемпионның майкысыменен шыққым келеді дейді. Мен айтам, мен әлі чемпион емеспін ғой десем, айтады, Ермаханаға, мен білем, мен 100% сенем, сіз чемпион боласыз деп, маған деген жаңағы жеңіс отын көкірегіме ұялатып отыр. Сондықтан Бекзат Садырхановты мен ешқашан ұмытпаймын және жер-жерде осы әңгімені айтып жүрмін. Бекзаттың арманы осы туған қаласын Түркістанда үлкен шетелдің қалаларында жақсы керемет биік этажды үйлер тұрса, сондай бір спорт кешендері тұрса деп армандайтын. Соның енді жайлап-жайлап арманы орындалып келе жатқан сияқты ғой. Мына облыс болдық, Аллаға шүкір. Керемет спорт кешендері салынып жатыр. Мінекей Бекзаттың арманы осы болатын. Шайбалы хоккейден Қазақстан әйелдер құрамасы Қытайда өтетін әлем чемпионатына аттанды. Біздің бұрымды хоккейшілер бірінші дивизионның Б тобында ойнайды. Александр Мальцев шәкірттері әлем біріншілігіндегі алғашқы ойынын 6 сәуірде Польшамен өткізеді. Қазақстаннан бір топта Латвия, Корея, Голландия және Қытай құрамасы да бар. Спорт әлемінде өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Сарыарқа Ресей жоғарғы хоккей лигасының финалына шықты. Қарағанды командасы плей-офф сериясының жартылай финалында Сканеваның осал тұсын тапты. Соңғы ойын 4-2 есебімен аяқталды. Қарағанды командасы сапынан Айрат Зиязов пен Олег Ламако мергендік танытып, айдын иелері алға шыққан, алайда Петербург хоккейшілері қарымта қайтарып, таразы басын теңестіріп кетті. Сосын Максим Кицин мен Павел Махановский матчқа нүкте қойып, Сарыарқаны жеңіске жетеледі. Қарағандылықтар 4 кездесуде де басым түсті. Енді олар Петров кубогын Торос Рубин арасында жеңіске жеткен командамен сарапқа салады. Астана Қазақстан Премьер Лигасында көш бастады. Қатарынан 4 ойында жеңіске жеткен елордалықтар 12 ұпаймен алда келеді. Григорчук шәкірттері біріншіліктің кейінге шегерілген 28-ші турында Атырауды қабылдады. Астана аренадағы матч 3-1 есебімен алаң иелерінің пайдасына аяқталды. 17-ші минутта Джуниор Кабананга есеп ашты. Тайм соңына қарай Астана сапына жаңадан қосылған Дорин Ротариу нәтижені еселей түсті. Үзілістен кейін Абзал Бейсебеков мергендік танытты. Атырау сапынан жалғыз голды Ринат Жұматов соқты. Премьер лиганың кезекті туры сенбі күні жалғасады. Астана Қайсарға қонаққа барады. Қызылордадағы кездесу жексенбіге жоспарланған. Париж прокуратурасы футболшы Патрис Евраның үстінен қылмыстық іс қозғады. Манчестер Юнайтед пен Франция құрамасының бұрынғы ойыншысына біреудің жеке басына тіл тигізген деген айып тағылды. Евро чемпиондар лигасында ПСЖ мен Манчестер Юнайтед арасындағы кездесуден кейін әлеуметтік желеде француз командасын келекелеп, жеке басқа қатысты кемсітушілік сөздер айтқан. Осы жазбадан кейін елдегі құқық қорғау ұйымдары полицияға арыз беріпті. Спорттың қоғамға әсіресе жастарға әсері көп, сондықтан жеке басқа тиіскендерге қатаң тосқауыл қою керек дейді мамандар. Атақты теннисші Серена Уильямс кішкентай қызы Олимпия мен жарнамаға түсті. Бейнероликте спортшы бүлдіршілмен ойнап жүргені көрсетілген. Олимпия өте тынымсыз, ол анасына тартқан. Оған жарнамаға түскен ұнаған секілді. Қазірдің өзінде кәсіби мамандармен еркін араласып кетті дейді теннисші. Гонконгтағы Сотбис аукционда сирек кездесетін ақ бриллиант 14 миллион долларға сатылды. Құнды затты Жапонияның коллекция жинаушысы сатып алған. Ол алтын жасырып қалуды қалаған. Жалпы бриллиант 242 каратты өңделмеген тастан алынған. Оны Ботсванының оңтүстік бөлігінен тапқан. Дәл осы өңір әлем нарығының 40%-ын алмазбен қамтып отыр. Сотбис өкілінің айтуынша сатылған бриллиантты жаңа иесі үлкен қызының құрметіне атаған. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.